Hi everyone, сәлеметсіздер ме? Бүгін сіздермен сіз білесіз бе айдары. Бүгінгі айдарда ағылшын тіліндегі мағыналары бірақ әртүрлі жағдайларда қолданылатын сөздерді қарастыратын боламыз. Ал ендеше кеттік. Cushion and pillow. Екеуі де жастық деген мағынаны білдіреді. Cushion декоративті диванның бетіне қойылатын жастықтың түрі болса, pillow ұйықтағанда жастанып жататын жастықтың түрі екен. Rug and carpet. Екеуі де кілем деген мағынаны білдіреді. Rug түксіз кілем болатын болса, carpet түкті кілемнің түрі екен. Plant pot and vase. Екеуі де құмыра деген мағынаны білдіреді. Plant pot тірі гүлдерді егетін құмыраның түрі болса, vase кесілген гүлдерді салатын құмыра екен. Coach and bus. Екеуі де автобус деген мағынаны білдіреді. Coach алыс арақашықтыққа жүретін автобустың түрі болса, bus қала ішінде, яғни жақын арақашықтыққа жүретін автобустың түрі екен. Мәлімет сіздерге пайдалы болды деп ойлаймын. Назарларыңызға рахмет.